цикла. Жапониялық Гарри Поттер сиқырлап таяқшасын шығаратын шығар қазір. Киноның соңғы мүмкіндігі. Сегіз метр қашықтыққа жүгіретін спортшылардың тізімі финал. Құрметті достар, Ақбаян Нұрмамет. Ақбаян Нұрмамет кеше Далес Азия біріншілігінің қола жүлдесін жеңіп алған болатын. Виктория Сенкина екінші жолақта, Анна Шумило. Виктория Сенкина екінші жолақты бөліседі. Үшінші жолақта Амал Алроуми Кувейт өкілі, төртінші жолақта Рао Хин Ию Қытай, бесінші жолақта Ву Хонджао Қытай. Жапон спортшысы Айоно Шиоми алтыншы жолақта. Көрейік, Ақбаян Нұрмамет кешегі көрсеткішін жақсарта алады ма? Бұл жерде 800 метр. Старт және... Бұл жерде жылдамдық өте жоғары болады. 3000 метрге жүгіретін спортшылар секілді күшті соңғы метрлерге үнемдеудің қажеті жоқ. Әзірге Жапония спортшысы бірінші еледі. Қытай елінің екі бірдей спортшысы көш басына шыға бастады. Алғашқы айналымның өзінде. Я пока буду следить за Секо, потому что там решается судьба медали. Сирия или Япония, Япония или Сирия. Девчонкам все-таки бежать еще три круга. Секо настраивается и готов сейчас стартовать. Виктике секіруден Секо жоқ. Секо бұл виктікті бағындыра алмады. Сирия с бронзой. Газал Сирия елінен келген жалғыз спортшы еді. Жалғыз спортшы не Азия чемпионатынан қола жүлдемен қайтады. Теперь можно сосредоточиться и на беге. Теперь можно уже и на беге сосредоточиться. Хотя сейчас, прямо вот в эти секунды, свою первую попытку на высоте 5.30 будет совершать Иван Точевник. Я тебе скажу так, что там в секторе, я так понимаю, 4 человека осталось. И эти 4 человека сейчас должны решить судьбу 3 медалей. У Ивана все до этого высоты с первой попытки. Так что он пока виртуально на первой позиции. Соңғы айналым қазір Жапония спортшысы әлі де бірінші келеді. Оның артынан екі бірдей Қытай елінің өкілі. Төртінші қазір Ақбаян Нұрмамет. Ақбаян жылдамдықты арттыруы тиіс. Жылдамдықты арттыруы тиіс. Кем дегенде қола жүлдені алу үшін. Жоқ, ара қашықтық қазір тым алыс сияқты. Жапония спортшысын қазір басы бозады. Қытай елінің спортшы соңғы айналымда жылдамдық барлығын шешеді бұл жерде. Және Қытай еліне плюс тағы бір алтын жүлде. Және плюс тағы бір қола жүлде. Екінші орын Жапония спортшысына бұйырды бұл жерде. Кстати, у сборной Китая, да, в таком составе не так много золотых медалей на этом чемпионате Азии. Нужно сказать, что китайская делегация приехала не в сильнейшем составе. Ву Хонджао, чемпион. Екінші орын есі Аяна Шиоми. Үшінші орын Рао Хин Юға. Тесілі 2 минут 6 секунд, 88 миллисекунд. Өкінші қарай Ақбаян Нұрмамет бұл жола бар жоғы 4-ші орынды қанағаттан. Тем временем у нас первая попытка на высоте 2.30. Акамацу, кстати, Иван не взял высоту 5.30 с первой попытки. Но там только все начинается. Ну что, просит сейчас поддержки Акамацу. Риоча Акамацу. Хён Санг У, меніңше қатты ашуланып кеткен сияқты. У него только две попытки. Но он может, кстати, сейчас и дальше переносить, если Акамацу с первой попытки возьмет. Акамацу. Нет, не берет. Ну и, соответственно, да, пойдет сейчас прыгать. Представитель Кореи, чемпион мира. Спокойненько сейчас лидирует.
Альхизам өте бейке секіруде. Сол үшін Альхизам қазір 6 жүлдеге бастынып кердесек болады. Бізде марапаттау рәсімі Тай елінің спортшысы. Қола жүлдегер. Но у него в активе есть 5.70, это национальный рекорд страны и, соответственно, его лучшее достижение. Я тебе так скажу, что он еще и 60 метров бегает. Результат, правда, не самый высокий, 7.18, с учетом того, что сколько мы видели у победителя. Так что, ну, вот так время от времени бегает. Ну что, у нас награждение. Дистанция 800 метров, где у сборной Китая золото и бронза. И Аяна Шиоми забежала на серебро. Гимн Китайской Народной Демократической Республики. Китайская сборная, которая сейчас потихоньку подтягивается на церемонию закрытия. Хор такой настоящий устроил. Дәл қазір трибуна қарап тұрса, Қытай елінің спортшылары өте көп. Жапониялық делегаттары өте көп көрінеді біздің көзімізге. Естелік үшін сөйлеп кетсе, әрине жеңімпаз және жүлдегер спортшылар 800 метрге финалда жүгірген спортшылардың көрсеткішім 2 минут 6 секунд 85 миллисекунд. Yeah.